Ассалаумағалейкум! Алдарыңызда кезекті қорап ашу әрі бейне шолу. Жалпы, бұл бізде car emergency kit деп жазып қойыпты, қытайшалап жазып қойыпты. Бұл жалпы бізге набор ғой. Бұл жаңағы апатты жағдай болған кезде керек сумкалардың бір түрі ғой көлікке. Жалпы, бұны мыжымастан тез тез кірісейік. Осындай сумка келген. Бірінші, сыртында қолайлы, шашылып жатпайды заттар. Одан кейін осындай жаңағы сырмасы бар. Сырмасын ағытқаннан кейін бері қарай ағытылады. Ішінде осындай жаңағы наборлар бар, яғни бірінші беткейінде тұрған бұл жаңағы қолғап. Ең бірінші жаңағы қолғаппен жұмыс істейсіз. Қолғаптың арнайы жаңағы нелері бар, жаңағы точкалары бар, қол таймау үшін. Бұл бір, бұл қатты маңызды емес. Екіншісі, бізде жатқан мына бергі беткейде тұрған бұл өрт сөндіру құралы, яғни орысша айтқанда огнетушитель дейді ғой. Бұл баллончик өзі жалпы fire stop деп тұр, яғни от тоқтату үшін деп қойған. Мына жерде нет 500 миллилитр деп қойып, жарты литрден тұрады бұл. Бұны көпшілік автокөлік иелері біледі. Бұл баллонның көп былай жеке дара сатылады, біледі, бірақ бұл осы наборда толықтай жүреді. Екіншісі, мынау мынандай нәрсе. Бұл балға. Балға болғанда, бір жағы доғылданып келген, екінші жағы үшкірленіп келген. Мына асты жағы пышақ. Бұл жаңағыдай бір апатты жағдай болып, не қылып қалған жағдайда, бұл жаңағы ременді қиып тастаса да болады, өте өткір болады ар жағы. Мына жағы жаңағы терезе сындыру үшін. Жалпы, кішкентай болғанымен, өте пайдалы жаңағы зат. Бұл кетті, бұл да бір мәселе. Ендігі мәселе, бұл трос, буксировочный трос дейді. Бұл тарту тросы. Жалпы айтқан кезде, кез келген машина бұзылмайды емес, темір болғаннан кейін. Бұзылған жағдайда жаңағыдай екі автокөлікті тарту үшін арналған тростың бір жиынтығы. Бастарында арнайы несі бар екен, жаңағыдай темірі ілетін ілгегі бар. Одан кейін мынау уже төртінші зат. Бұл бізде жаңағыдай прикуриватель ғой. Қазір таза мына біздің қазір Шымкенттің суығына, жалпы Астананың қай жердің суығы болса да, машиналардың аккумуляторлары отырып қалып жатыр, себебі суыққа шыдамды емес. Осындай прикуриватель арқылы екі машина бір біріне не қылады, қуаттандырып алады, яғни прикурить ете алады. Ең соңғы зат, бұл бізде автокөлік бұзылған жағдайда арқаңызға жаңағы баклажка, бірдеңе іздеп жүрмейсіз, тура осыны аласыз да. Қолдану жеңіл. Екі жаңағы мына тетікті кіргізесіз екінші тетіктің ішіне, сөйтесіз де, астында табаны бар, табанын керісінше бұрасаңыз, ол зат тұра береді. Жалпы айтқан кезде, зат жақсы келген. Осындай набор келген толықтай, ішінде барлық керек жарақтың бәрі бар. Вооружен болып жүресің. Жалпы айтқанда, автокөлікте уайымдамайсың. Керек кезде огнетушитель ала сақтасың, бірақ әлбетте бәрі болған дұрыс. Одан кейін жаңағы трос, одан кейін прикуриватель, бұлардың бәрі керек дүние. Автокөлік айдайтындар, сапарда көп жүретіндер біледі. Жалпы, қызық болса, арнаға тіркеліп, лайк қалдыруды ұмытпайық.